Осы Алматы қаласында қатаң карантиндік шектеулерге байланысты 680 мыңға жоқ жұмыс орнының қызметі тоқтатылды. Дені шағын және орта бизнес нысаны. Ал қалада бүгін тағы 113 адам COVID-19 жұқтырған. 64 кісі жансақтау бөлімінде жатыр. Ахуал күрделі, деді Алматы әкімі. Алматыда бүгінгі дейін 6200-ден аса адам індетке шалдыққан. Күнделікті өсім 1,1%. Ауру жұқтырғандардың дені жұмысқа қабілетті азаматтар. Кеселден 2490-ға жуық адам жазылып шықса, 26 кісі көз жұмды. Эпидемиологиялық жағдай күрделене түскен соң, стационарлардағы орындардың саны көбейтілмек. Апта соңына дейін тағы 500 орын пайда болады. У нас сегодня задействовано. Бүгінде қалада 4232 төсек орны бар, 19 стационар жұмыс істейді. Эпидемия басталған уақытпен салыстырғанда бұл көрсеткіш 9 есеге өсті. Ертең 150 адамға арналған тағы бір стационар ашылады. Апта соңына дейін урология ғылыми орталығы базасында тағы 150 адамға арналған стационар ашу жоспарда бар. Сондай-ақ халық арена базасында стационар ашылады. Президенттің тапсырмасы бойынша 1-ші қыркүйекке дейін Алматыда инфекциялық және провизорлық стационарлардағы орындар саны 6000-ға дейін көбейеді. Шаһарда коронавирус анықтайтын полимеразды тізбекті реакция тестілеудің тағы 2 жекеменшік зертханасы ашылады. Оның бірі ертең іске қосылады. Осыдан 10 күн бұрын жеке зертханаларда реагенттер бітіп қалуына байланысты қиындық туындады. Оның себебі түсінікті. Тест тапсырғысы келетін адамдардың саны артты. Сонымен қатар ұлттық сараптама орталығы филиалының зертханасында 30-ға жуық қызметкерден коронавирус анықталды. Сондықтан жұмысты тоқтата тұруға мәжбүр болдық. Қазір барлық зертханалар толығымен жұмыс істеп тұр. Ертең Алматы қалалық жедел көмек көрсету ауруханасының жанынан жеке зертхана ашылады. Сондай-ақ жақын арада жекеменшік клиникалардың бірінде тағы бір зертхана ашу жоспарда бар. Бүгінде медициналық мекемелердегі жүктімі деңгейі 85%-ке жеткен. Бақытжан Сағынтаев стационарлық орындармен қатар өкпені жасанды желдету аппаратын санын көбейтеміз деді. Қазір 25-і қолданыста, қорда 30-ы бар. Тақауды тағы 70 аппарат әкелінбек. Қорған Төреғожа, хабар 24.